Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Тікелей эфирде күндізгі жаңалықтар. Бүгін қарашаның 26-сы, сейсенбі. Осы сағатқа келіп түскен ақпараттармен таныстыратын мен Бекзат Есқалиев, Суырда аудармада Айткүл Садықова. Байқоңырдан халықаралық ғарыш станциясына Прогресс МС-13 кемесін ұшыру 6 желтоқсанға белгіленді. Жоспар бойынша бұл ұшырылым желтоқсанның бірінде жүзеге асырылуы керек болатын. Алайда Роскосмос мамандарының жүк кемесінен техникалық ақау табуына байланысты ұшыру уақыты кейінге шегерілді. Бұл ұшырылым қауіпсіздігін арттыру мақсатында қабылданған шешім болатын. Қазіргі таңда ескертулер қаперге алынып, борттық жүйелерді тексеру жалғасуда деп хабарлады ғарыш ведомствосындағылар. Ресейдің жүк кемесі ғарыш станциясына отын қорысынды жүктермен қатар экипаж мүшелеріне жаңа жылдық сыйлықтарды жеткізуі тиіс. Ресми көздерге сүйенсек, дәл осы күні Американың Dragon атты жүк кемесі де халықаралық ғарыш станциясымен түйіспек. Айта кетейік, шілде айында ұшырылған Прогресс МС-12 кемесі ғарыш станциясына 3 сағат 21 минутта жетіп, жаңа рекорд орнатқан болатын. Шел ауданында этносаралық келісім ұлт бірлігінің негіз атты форумы өтіп, белгілі қоғам қайраткері, мемлекеттік тіл жанашыры Асылы Осман шараның қадірлі қонағы болды. Басқосуда бүгінгі қоғамдағы өзекті мәселелер төңірегінде тұрғындармен пікір алмасқан ғалым ұлттық бірегейлікті сақтау, мемлекеттік тілдің мәртебесін көтеру жайын кеңінен сөз етті. Қадірлі мейманға алдымен жергілікті қолөнер шеберлері дайындаған көрме таныстырылды. Ұлттық құндылықтарымызды сақтай отырып, оны кейінгі ұрпаққа жеткізуші шеберлердің жұмысына Асылы Әлиқызы оң бағасын берді. Асылы Осман 1941 жылы Грузияның Ахалқалақ ауданында дүниеге келген. 1944 жылы 3 жасында отбасымен Қазақстанға жер аударылады. Осында орта мектепті бітіріп, алдымен Түркістан педагогикалық училищесінде бастауыш сынып мұғалімі, онан соң Алматыдағы Қазақ мемлекеттік қыздар педагогикалық институтын қазақ тілі мен әдебиеті мамандығы бойынша үздік бітірді. Әр жылдары тіл білімі институтында ғылыми қызметкер, ұлт тілдерін дамыту басқармасының бастығы қызметтерін абыроймен атқарды. Мемлекеттік тілге жанашырлық танытып жүрген қоғам қайраткері. Кездесу барысында Асылы Әлиқызы ұлттық бірегейлікті сақтау, ұлттық код барша қазақстандықтарды біріктіруші мемлекеттік тілдің мәртебесін көтеру жайында кеңінен сөз қозғады. Рухани жиынға зиялы қауым өкілдері, қоғамдық ұйымдар және түрлі этномәдени бірлестік өкілдері мен аудан тұрғындары қатысты. Біздің еліміздегі бірлік, біздің еліміздегі достық, ынтымақ бүткіл әлемге әйгілі болып отыр. Жақсы жағы менен. Оны біріншіден қазақ халқының ешкімді жатсынбайтын, бөлмейтін жармандығы болса, сөйден кейінгі елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың өзінің кемелді, пайымды, парасатты саясатының арқасында. Қазақстандағы тұратын қаншама бір ұлттың өкілі болса да, солардың басын біріктіріп, елдің елменен Қазақстан қазақпенен тең болудың мақсатында Қазақстан ассамблеясын құрып, сол ассамблеядағы да түсінік бірліктің негізінде қазақ тану деген тақырыбын мен үшін өз жоғары бағалаймын. Форумда өз еңбектерін көрмеге қойып, көпшілікке таныстырғандардың бірі Ақтай Рыспанбет. Жоғары оқу орны қабырғасында жүріп, белгілі шеберлерден дәріс алған ол, бүгінде ағаштан түрлі бұйымдар әзірлеп, ұлттық музыкалық аспаптардың барлық түрін жасайды. 85-ші жылдары атақты домбыра шебері Тұрдығұлов Жолаушы, Бұқаным, Нарбек секілді домбыра шеберлерінен үйрендім. Қазіргі таңда осы домбыра жасауды кәсіпке айналдырып жатыр, музыкалық аспаптар жасауды. Музыкалық аспаптардың ішінде жетіген, қылқобыз, домбыра, шертер сияқты бұйымдар жасап шығарамыз. Негізгі мақсат осы өскелең ұрпаққа халқымыздың ұлттық қолөнерін дәріптеу, олардың бойына сіңіру және осы ұлттық мұрамызды сақтап қалу. Форум аясында аудан жастары үндеу жасап, көпшілікті бірлікке шақырды. Мұнан соң өңірдің даму жолында қоғамдық істерге белсене қатысқан бірқатар азаматтарға алғыс хаттар мен арнайы номинациялар табысталды. Шара соңы этномәдени бірлестік өкілдерінің концерттік бағдарламасына ұласты. Асқар Тәжиев, Алмат Меңдібаев, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы, Шел ауданынан. Қалалық мәслихат депутаттары сайлаушылармен жүздесіп, жыл бойы атқарылған жұмысын баяндауға кірісті. Есепті кездесулердің көшін нөмірі 4-ші Абай сайлау округінен сайланған қалалық мәслихат депутаты Әнуар Нақып бастады. Халық қалаулысы Бұқарамен басқосуда биыл жасалған жұмыстармен алдағы жоспар туралы айтып, көпшілік көкейіндегі сауалдарға жауап берді.
Әнуар Нақып алдымен жиналғандарды қаланың әлеуметтік экономикалық жағдайымен таныстырып өтті. Сонан соң қалалық мәслихат ықпалымен бұйыл атқарылған жұмыстарға тоқталды. Өкілді орган жыл басынан бері 4 кезекті, 10 кезектен тыс сессия өткізді. Онда қаралған мәселелердің 40-қа жуығы бойынша тиісті шешімдер қабылданды. Сайлау округі қаланың Шанхай коммунизм аумағын қамтиды. Ағымдағы жылы Құлтекенов, Асфендияров тұйығының жолы жаңартылды. Енді бірнеше жолдар күрделі және ағымдағы жөндеу жұмыстарын күтіп тұр. Жиында сайлаушылар өздерін толғандырып жүрген мәселелер бойынша сауалдарын қойды. Басым бөлігін қоғамдық көлік мәселесі алаңдатады. 23-ші маршрут сағат 5-тен кейін тоқтап қалады. Бұлардың сабағы 6:30-да бітеді, қараңғыда. 6:30-да бітеді, мен күтіп тұрамын. Я 15-ші маршрутқа барсақ, ол да жоқ. Мінгізіп жіберейін десем. Сонымен мен ақсаңдап анау мосыға барып, екеуін шығарып салып, бері қарай өлейін деп үйіме зорға жетем, ақтер көктер бол. Субботы воскресенье вообще болмайды. 47 минут күткен күнім болды мен мысалы сол маршрутты. Қатаң талап қойылып жатыр қазір күнделікті. Бұл қоғамдық көлік деген қала бойынша бүкіл біздің Қызылордада емес, бүкіл әлемде десем де мен өтірік айтпайтын боламын, бұл үлкен мәселе, үлкен күрделі мәселе бұл. Бір жерге келтірмесе болмайды. Оның барлығы қала әкімінің де, облыс әкімінің де бұл үлкен мәселесі болып тұр қазір. Әл-Фараби мөлтек ауданынан келген Дихангүл Сыдықова көшесіне тас төселсе деген ұсынысын айтты. Сонымен қатар зейнеткер депутаттан электр қуатына қатысты түйінді тарқатып беруді сұрады. Светтің жағдайы мынандай. Міне, өртеніп жатыр. Карандаш бөренеге висоководқа байлап қойып күн көріп отырмыз. Мынау менің өртеніп жатыр, мынау бет салса өртеніп қалып жатыр. Әдейі көрсетейін деп алып келдім. Олар да қаншама халық тұрады, өртенсе обал ғой бәріне де. Маған да бала шағам керек, жасыратыны жоқ. Бұл аумақ халық қалаулысының сайлау округіне қарамаса да депутат мәселені қаперге алып, бір шешімін табатыны туралы уәде етті. Ендігі бір тұрғын көп аузында светлый канал аталып кеткен аумаққа қоқыс тастаушылар жиілегенін айтты. Тазалық мәселесін көтерген сайлаушының сауалына қонымды жауап берген депутат көпшілікті сенбілікке шақырды. Ортақ шаруада ұйымшылдық таныту, тұрғындардың өзін тазалыққа үндеу игілікті іс. Светлый канал дейміз. Осы Шанхай беттегі соның барлығы менің өзім көгейімде жүрген нәрсе еді. Енді мен бүкіл осы жердегі халықты бір адамның қолымен ол жерде еш нәрсе жасай алмаймыз. Жәндегі осы жердегі осы жиынды пайдаланып, мен сол жердің тұрғындарын, бүкіл халықты сол жерге сенбілікке шақырып жатырмын. Өздері бір күнді белгілесе, мен ары қарай жаңағы көліктер бар, мусорларды алып кететін басқа бар, сосын өзімде осы жерде атсалысып жұмыс жасауға дайырмын. Ел аманатын арқалаған депутат алдағы уақытта да Бұқара базынасына бейжай қарамайтынын жеткізді. Өйткені халық қалаулысы үшін сайлаушының сенімі дөсінен шығып, ел даму жолында абыройлы қызмет ету басты орында. Шолпан Исабекова, Бауыржан Қожамұратов, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы. Облыс орталығында тұрғындардың құқықтық сауаттылығын арттыру мақсатында республикалық халықтық заңгер акциясы болды. Азаматтар жер, тұрғын үй, салық және зейнетақы аударымдары секілді бірнеше мәселелер бойынша мамандардан тегін кеңес алды. Шыны керек, бүгінде көп адам өз құқығын біле бермейді, бірақ кез келген мәселені еш қиындықсыз әрі күмәнсіз шешілгенін қалайды. Мәселен, жылжымайтын мүлікті тіркеу кезінде немесе тұрғын үй жер телімін сатып алғанда заңгер кеңесі қажет ақ. Акция аясында азаматтарға тегін кеңес берген бұл мамандардың қатарында адвокаттар, сот орындаушылар, тиісті сала басшылары мен жергілікті мекемелер өкілдері бар. Елімізде жыл сайын ұйымдастырылатын науқанның басты мақсаты азаматтардың құқықтық сауаттылығын арттыру. Шарада кәсіби білікті маман көпшілікті жеке-жеке қабылдап сауалдарына жауап берді. Халықтық заңгер іс-шарасына облыс бойынша 84 маман заңгерлер, олардың ішінде мемлекеттік органның басшы қызметкерлері, сонымен бірге сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметтің қызметкерлері, жауапты қызметкерлері тұрғындардың сұрақтарына жауап беріп, тегін кеңес беру іс-шарасын өткізуде. Тұрғындардың келуі, яғни осы іс-шараға белсенді қатысуы байқалып отыр. Негізгі сұрақтардың басым көпшілігі алдын ала мәліметтер бойынша мынау әлеуметтік тұрмыстық саладағы мәселелерге көбірек байланысты. Оның ішінде еңбекке орналасумен байланысты мәселелер, білім, денсаулық және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық саласындағы мәселелерге байланысты өз сұрақтарын қоюда. Корпорациямыздың тарапынан келген тұрғындарға азаматтардың цифрлық сауаттылықтарын арттыру бойынша ЕГОВ үкіметінің
және де ЕГОВ мобайл мобильді қосымшасын насихаттап, цифрлық сауаттылықтарын арттыру бойынша жұмыстарды жүргізілуде. Сонымен қатар, қазіргі таңда мемлекеттік қызметтердің көбісі цифрландырып жатыр, яғни 90% қазір цифрлыққа өтті. Сол себепті қазіргі таңда Telegram бот арқылы және ЕГОВ мобайл мобильді қосымшасы арқылы азаматтар халыққа қызмет көрсету орталығына келмей-ақ, өздерінің смартфондары арқылы онлайн түрде оңтайлы қызметтерді алады. Қала тұрғыны Жамал Әмірованың туа бітті мүгедек баласы бар. Көп балалы ана баспана кезегінде нешінші болып тұрғанын білуге келіпті. Басқа да сұрақтарына жауабын алып, аталмыш шараға көңілі толғанын жеткізді. Біздердің үлкен кісіміз ғой енді. Ол жастар біздерге көмектесіп, келген жұмыстарымызды бітіріп береді. Мысалы, мен мүгедектерімде несінде бірінші акушкеде отырған Гүлмира Сызанбаева қызымды айтқым келеді. Өткен ол кісіге қай кездерде келемін мен жағдайымды айтып. Сол кезде апа, ойбай, сіз бұл бала, үлкен кісіз балаңыз бар деп жағдайымды сіз көмектесіп береді. Басқа жерлерде де әйтеуір қайсына барсақ та, мысалы, баламыздың осы жерден білгіміз келсе де балалар компьютерден өткізіп біліп беріп жатыр. Бұл күні 200-ге жуық тұрғын заңгерлердің қабылдауында болды. Айта кетейік, Науқанды облыс бойынша сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті закон кезет жиілік басылым мен параграф ақпараттық жүйесі ұйымдастырды. Еламан Жаматов, Талғат Әлменов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы. Тікелей эфирде жаңалықтар. Көрнекті жазушы, Қазақстан Республикасы мемлекеттік сыйлығының иегері Дүкенбай Досжан атындағы жаңа электронды оқу залы ашылды. Электронды оқу залы Қорқыт Ата атындағы Қызылорда мемлекеттік университетінің қабырғасында Дүкенбай Досжанның өнегелі өмірі мен шығармашылығын насихаттау мақсатында ашылды. Бұл залға сөз зергерінің көзі тірісінде тұтынған дүниелер де қойылған. Электронды оқу залын жабдықтау кезінде біз ғылыми техникалық кітапхананың қорындағы орыс және қазақ тіліндегі көрнекті жазушының шығармаларын және жазушыға арналған арнау және жазушы туралы мәліметтерді осы бір арнаға топтастырдық. Жазушының кез келген мақаласын, кез келген шығармаларын және жазушы туралы мәліметтерді алады. Сондай-ақ, бұл оқу залы тек қана бір ғана салаға арналған жоқ. Пайдаланушылар бұл оқу залына келе отырып, өздеріне қажетті зерттеу салалары бойынша қажетті мөлшерде бүкіл ақпараттар көзіне ие болады. Құрмет, парасат ордендерінің иегері Дүкенбай Досжан 1942 жылы Жаңақорған ауданында дүниеге келген. Ұлттық әдебиетті қалыптастыру мен дамытуда өзіндік орны бар жазушының қаламынан 11 роман, 22 хикаят, 100-дің үстінде әңгіме туған. Жібек жолы, Отырар, Фараби, Алаң, Таразы, Абайдың рухы, Мұхтар жолы, Алыптың азабы, тағы да басқа шығармалары қолдан қолға тимей оқылып, қаламгерге ең көп оқылатын жазушы деген халықтың өз атағын алып бергені белгілі. Ал Дүкенбай Досжанның алғашқы әңгімесі 14 жасында-ақ жарық көрсе, оның туындылары әлемнің 20 тіліне аударылған. Сондай-ақ Сыр перзентінің есімі ақштың әдебиет және өнер адамдары энциклопедиясына енген. Біз оқысының шығармаларын жата-жастан оқы деуге болады. Бізге Әбекеңнің, Әбіш Кекілбаевтың, Дүкенбайдың шығармалары, Софи Сматаев деген ағамыз бар айлықты ашып. Бұл керемет рухани әлемге шақырған, ешкім айтпағанымыздың тарихымыздың растарларына үлген сол кездің өзінде сондай батылдықпен. Бір дүниелері болатын, соған қашып болатынбыз. Біздің бақытымыз сонда, біз сол кітаптардың парағының сырдырының арасынан, сөздерінің арасынан көптеген сырлар аңдап, соны құштарлар еміреніп, сіңіріп өстік. Суреткер шығармаларының тақырып ауқымы кең, жанрлық өрісі бай, идеялық мазмұны терең. Жазушы сомдаған әр кейіпкердің тағдыры дара, психологиялық иірімдерге толы тартысты тұлғалар. Әдебиет әлемінің есігін өзіндік қолтаңбамен ашқан жазушы тек өзіне ғана тән дара жолды қалыптастыра білді. Электронды оқу залының ашылуына орай болған жиында зиялы қауым өкілдері мен университеттің оқытушы профессорлар құрамы Дүкенбай Досжанның азаматтық қыры, ерекше болмысы, тылсым жан дүниесі туралы естеліктер айтып, қаламгердің бай мұрасы шығармашылығы жайында әңгіме өрбітті. Ең бірінші папамның қасиеті ол еңбекқорлық. Сіз білесіз, 11 роман, 22 хикая, 100 әңгімеден астам жазған кісі, 22 тілге аударылған. Күнде-күнде 5-6 бет қолжазба жазады. Бізге айтқан, балаларға айтқан
ақылдың бірі еңбекқорлық, күнде күндерек жазу, адамдарды зерттеу, елді сүйу, отанды сүйу, адамды білу. Сондықтан біздің бәрттарымыз мен өрем осы папамыздың қасиеті енген. Жазушының өмірі мен шығармашылығы алда талай салмақты зерттеуге өзек болары хақ. Ең бастысы дара тұлғаның қаламынан туған мол мұрасы жаңа оқу залы арқылы оқырманға жақындай түсті. Гүлфайруз Пірмағамбетова, Талғат Әлменов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан халқына арнаған жолдауында Алтын Орданың 750 жылдығын төл тарихымызға, мәдениетіміз бен табиғатымызға туристер назарын аудару тұрғысынан атап өткен жөн деп атап көрсетті. Осы орайда қаламыздағы нөмірі 222 мектепте тарихи кезеңнің маңызын айшықтайтын мазмұнды кеш болды. Қазақ халқы ұлт болып қалыптасу жолында қилы-қилы тарихи кезеңді бастан кешірді. Соның ішінде хандар ордасының орталығына айналған Алтын Орда дәуірінің орны ерекше. Алтын Орда 1269 жылы Талас құрылтайында дербестігін алды. Яғни сол жылы өзен бойында үлкен құрылтай өтіп, ондағы жошы, үгедей, шағатайдың ұрпақтары ұлы Моңғол империясынан бөлініп, енші алып нақты шекараларын белгілеген болатын. Осы Талас құрылтайы ұлыстардың тәуелсіздігін алуда шешуші рөл атқарды, дейді тарихшылар. Қазақтың тарихын бұл Алтын Орда 750 жылдығымен ғана байланыстырмай, одан әргі тарихында зерттеп болса тарихи айналымға қосу керек. Қазір кезінде көптеген мемлекеттер осы Алтын Орданы, Алтын Орданы басшыларының өмірін зерттеп көптеген зерттеулер жүргізіп жатыр. Осы жерде қазақ тарихшылары қалыптамау керек. Тарихи кітаптарды сүйіп оқитын арай болашақта тарихымызға бір тамшы болсын үлесімді қоссам, дейді. Ізденімпаздығын кеш барысында ұсынған зерттеу жұмысынан аңғаруға болады. Ордалы мекеннің 750 жылдығына арналған шараның мақсаты да сол, жас ұрпақтың бойына патриоттық сезімді ұялатып, тарихымызды танып білу. Алтын Орда туралы, мысалы, күні кеше ғана кинотеатрларда Тамирис фильмі көрсетілді. Соған байланысты Алтын Орданың тарихы туралы, Рошы хан мен Бату хан тұлғасы жайында фильмде түрілсе, біздің елімізде үлкен бір жаңалық болады деп ойлаймын. Және де елімізге тағы да Рошы хан, Бату ханның атына көшенің немесе ескерткіштің болғанын мен қалаймын. Талас өзенінің бойында осы Шыңғыс хан ұрпақтарының құрылтайында осы Алтын Ордан татулық сақтай отырып, өз әр ұлыс өз дербестігін өз үстіне билігін жүргізу мақсатында осы Алтын Орда өзін жекеменшік империя ретінде өзін мойындатты. Содан бері қазіргі уақытта осы 750 жылдығын атап өту осы біздің қала көлемінде, облыс көлемінде үлкен осы іс-шаралар жоспарына байланысты аталып өтіп жатыр. Танымдық шара барысында өнерлі балалар Алтын Орданың құрылуы мен тарихынан сыр шертетін көріністер қойып, мазмұнды сұхбат жүргізді. Жошы ханның бастауымен 3 ғасырдан астам дәуірлеген империяның 750 жылдығын атап өту алдағы уақытта өз жалғасын таппақ. Гүлзат Бақытжанқызы, Бөгенбай Абасилов, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы. Бала ата-ана тәрбиеші. Бұл үштік одақтың байланысын нығайту бала тәрбиесіндегі басты қадамдардың бірі болуы тиіс. Осы бағытта Тасбөгет кентіндегі нөмірі 2-ші бөбек санаториялық бөбекжай балабақшасында семинар өтті. Семинарға қалаға қарасты нөмірі 5-ші әдістемелік аймақтың тәрбиешілері мен ата-аналар қауымы шақыртылған. Мақсат бала тәрбиесінде бірігіп еңбек ету. 40 жылдан астам тарихы бар бөбекжай қазір заманауи кейіпке енген. 90 орындық балабақшада психолог әрбір бүлдіршінмен жекеше жұмыс істейді. Ал балаларды робототехника мен қолөнерге баулу жұмыстары жолға қойылған. Олардың зейінін ашып, қызығушылығын ояту үшін педагогтар қауымы да түрлі әдіс-тәсілдерді меңгеріп, іс жүзінде қолданады. Семинар барысында балалардың ата-аналармен бірге жұмыс істеу тәжірибесі көрсетілді. Тәрбиешілермен жиі байланыста болып тұрамыз. Балаларымыздың іс-шарасын көріп, жаңа тәжірибе жасап жатыр балдарымыз, тақпа айтып жатыр. Міне осыған қатты ырза болып толқып тұрмын. Шет тілше де білет бұлар, орысша да түстерді жақсы айырып жатыр. Міне балдарды жан жақты тәрбиелеп жатыр. Бала тәрбиесіндегі бақша мен отбасы ынтымақтастығының нығайту, бала бақша өмірін таныстыру, баланың мінез құлқы мен бейімі, қызығушылығын мүмкіншілігінше тереңірек зерттеу мақсатында ұйымдастырылған іс-шаралар. Негізгі мақсатымыз осы баланың дене құрылымының жақсы дамуы, ой өрісінің қалыптасуына үлкен жұмыстар жүргізіліп жатыр балабақшада. Қазақстан
Кармақшы ауданында былғар қолғап шебері Ерлан Нысанбаевты еске алуға арналған жасөспірімдер арасында республикалық ашық біріншілік болды. Биыл 6-шы мәрте жалау желбіреген турнирге Алматы, Атырау және өңіріміздің барлық аудандарынан 200-ден астам спортшы қатысып, шаршалаңда шеберлік байқасты. Сыр өңірінің тумасы былғары қолғап шебері Ерлан Нысанбаев 1989 жылы Қармақшы ауданында дүниеге келген. Жігерлі жастың спортқа деген бейімділігі бала кезден байқалыпты. Саналы ғұмырында түрлі аудандық, облыстық, республикалық додалардың жеңімпазы атанған. Бірақ тағдырдың жазуымен жас спортшы небәрі 19 жасында дүниеден озды. Ерланның үзеңгілес достары жыл сайын еске алу турнирін ұйымдастыруды дәстүрге айналдырған. Ерланның өзі жас кезінен осы бокс спорттың бокс түрімен жақсы шұғылданды. Осы 5-6 сыныптан бастап соның арқасында өзі үлкен жетістіктерге жетті. Қазақстанның құрамасына дейін де барды. Бұл өзі кішіпейіл, үлкенді құрметтеу, кішіге ізет көрсету. Өзі ақ көңіл жігіт тұғын. Турнирден де ең алғаш рет осы бастаманы көтеріп осы өздерінің Ерланның достары бастама көтеріп ұйымдастырды. Бокс бәсекесіне биыл 2004-2005 жылы туған жас былғары қолғап шеберлері бақсынады. Шаршалаңда шеберлік байқасқан 200-ден астам спортшы 8 салмақ дәрежесі бойынша өзара мықтын анықтады. Жарыстың соңғы күнінде іріктеуден іркілмей, ақты сынға сүрінбей өткен 13 жұп жұдырық түйістірді. Жақсы, осымен қатар Жаңақорғанда да жарыс болып жатыр. Қызылорда облысымыздың нелері биіктен көрініп жатыр. Кеше Монголияға барып, Азия чемпионатынан балдарымыз резерв болып келді Қызылорда облысынан. Қыздар бар, неліп атқан. Қазір балдар осы шыққан, осы рингтен шыққан балдар көбісі. Бектен көрініп атыр әйтеу, жасын өрзат көрсетіп. Қызылорда облысымыз қазір бокса жаман емес, шүкір. Призер мерларымыз бар қазір. Екі призер мері, чемпионат мері де болған боксерскен. Қармақшылық Бейбарыс Ефенов 3 жылдан бері бокспен шұғылданады. Аудан абыройын қорғап жүрген талапты өрен республикалық додалардың жеңімпазы атанып үлгерді. 44 келі салмақта шеберлік байқасқан жас спортшы шаршалаңда барынша сауатты қимылдады. Қарсыласын 3-0 есебімен айқын жеңіп, бірінші орынды иеленді. Қарсыластарым оңай жеңген жоқ. Қаншама еңбекпен жеңдім. Бұған дейін талай жарыстарда чемпион болдым. Алған орындарым да бар. Осы Ерлан Нысанбаевта 3-ші рет чемпион болып тұрмын. Атырау облысынікі, сол қарсыласым мықты болды. Ерлан ағаға қарап өсіп келгіміз келеді. Осы жарысын турнирінен республикалық бірінші орын алдым. Облыстан бірінші орын алдым. Осы жарыстардың арқасында, тренерлердің арқасында жетістікке жетіп жатыр. Жарыс жеңімпаздары арнайы дипломдармен марапатталды. Осылайша 4 күнге созылған бокс бәсекесінде Ерлан Нысанбаевтың есімі тағы бір рет ардақталды. Ұйымдастырушылардың айтуынша турнирдің ауқымын кеңейтіп, халықаралық деңгейде өткізу жоспарда бар. Еламан Жаматов, Бауыржан Қожамұратов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы, Қармақшы ауданынан. Түскі жаңалықтар реті осындай. Біздің жаңалықтарымызды және басқа да бағдарламаларымызды Қызылорда.тв.кз сайтынан көре аласыздар. Ал қазір экранда бүгінгі күн райы. Ауа райының бас демеушісі Сұлтан Плаза 5 жұлдызды қонақ үйі. Келесі кездескенше. Әр адамның өмірінде ерекше маңызды күндер мен айшықты оқиғалар болады. Балрум банкет залы үйлену тойы мен қыз ұзатуға, мерей тойға және басқа да салтанатты іс-шараларға таптырмас орын. Сіздер үшін жаңартылған мәзір, үздік аспаздар, мінсіз қызметкерлер және бағалары 3500 теңгеден басталады. Сыйлыққа фотосессия және 5 жұлдызды Сұлтан Плаза қонақ үйіндегі номер. Балрум банкет залында ұмытылмастай мереке өткізіңіздер. Арал ауданында күндіз 5 түнде 13 градус нөлден төмен. Қазалыда ауа температурасы күндіз 5 түнде 13 градус суықты көрсетеді. Байқоңыр қаласында күндіз 4 түнде 12 градус суық. Қармақшыда сынап бағанасы күндіз 4 түнде 12 градус нөлден төмен. Жалағашта ауа температурасы күндіз 4 түнде 12 градус суықты көрсетеді.
Сырдарияда сынап бағанасы күндіз 3 түнде 11 градус суықты көрсетеді. Шиелде күндіз 2 градус жылы, түнде 10 градус суық болады. Жаңақорғанда ауа температурасы күндіз 2 градус жылы, түнде 10 градус нөлден төмен. Қызылордада сынап бағанасы күндіз 2, ал түнде 11 градус суықты көрсетеді. Валюта бағамының демеушісі Арбат кешені. Ақш доллары 386 теңге 21 тиын. Еуро 425 теңге 26 тиын. Ресей рублі 6 теңге 5 тиын. Қытай юані 54 теңге 90 тиын.